Күлшат бой басы жөндем, ай сайын жалақы алып тұратын қызметкерлермен жақын жуық жүргенді ұнатады. Оқыған-тоқығандармен, қызметкерлермен біте қайнасып, бірге жүрсе ғана мына өмірдің мағынасы айқындалып, мазмұнды болмақ. Адамдық абыройын да, рухани қажеттілігін де осымен өлшеп-пішіп тірлік етеді. Ең бастысы, өзіне ықпалды, талғамды орта қалыптастырғысы келетін. Ал ол оңай оспақ шаруа емес. Алақандай ауылда қанша қызметкер бар дейсің? Тек мектеп мұғалімдер мен фельдшерлік пункттің бас дәрігерін есептемегенде бір-екі медбике. Тек солардың иіні ғана бүтін. Ақшадан қысылған ел қарыз сұрап естерін шығарған соң көбісі былайғы жұрттан жырақтап, тұйықталып кеткен. Кейбіреулері тіпті тәкаппар, көшеде қарсы кездессең сәлеміңді алмай менсінбей өтеді. Менсінбеудің де түр-түрі, неше атасы болатынына көз жеткізесің. Кейбіреу байқамағансып, қасыңнан басын төмен тұқыртып өте шығады. Бұлары қайта иман жүзділері. Енді біреулері ашықтан-ашық жақтырмай, мұрнын шүйіріп, қарсы ұшырассаң, тура тапап өтетін таң сияқты. Ауылдағы оқыған-тоқығандардың жалпы нобайы осындай, басқа алып қосарымыз жоқ. Бұлар ауыл арасында бүкіл үйелменмен Машайттың отбасы аталып кеткен. Әкелерінің ныспысы Жәрдембек. Қалжыңбас құрдастары оның шәлкем шалыс мінезіне орай өңін айналдырып, орыстың Мишайт сөзін қазақы қалыпқа салып Машайт атап кеткен. Талай жыл бойдақ қой баққан. Бертін ауылға көшіп келді. Шиеттей бала шағасы бар. Күлшат тұла бойы тұңғышы. Күлшаттан басқасы түгел именшек, жасқаншақ. Алыс түкпірден қатынап оқуға қиын тиетін болған соң, облыс орталығындағы малшылардың балаларына арнайы ашылған интернатта жатып, 10 жылдықты бітіреді. Қала көрген атағы бар, аса пысық болмаса да еті тірі. Бар айыбы оқуға түсе алмағаны, әлі тұрмысқа шықпағаны, ауыз жарымайтын тақыл-тұқыл ақшаға бола мектеп еденін жуады. Осы жолы өзінен 3 жас үлкендігі бар бастауыш сыныпта сабақ беретін Шараны үйіне қонаққа шақырды. Күлшаттың өз есебі бар. Отырған қыз орнын табады деген мақалды малданып, соқыр үмітіне иек артқысы келмейді. Шарада әлі тұрмыс құрмаған. Оның інісі мектептің кітапханашысы, үміті де жоқ емес. Оқушылар оны сақалды кәрі қыз деп сыртынан тәлкі кетеді. Кейінгі кезде ол мұрт жіберген, онысы біртүрлі қымсындырады. О тәңірім, оған тіпті де жараспайды ғой. Бірақ нәзік әрі балғын жүзіне еркекке тән бір сұстылық пен аяулы реңк береді. Қызметіне тік барып, тік қайтатын сыпайы, сырбаз жігіттің тамырын басып, байқастап көрген, кетер емес тәрізді. Тек Кәмшаттан ғана қауіп күтеді. Кітапхананың еденін жууға келген сайын іші бірдеңе сезеді ме? Мұны жігітпен оңаша қалдырғысы келмейді білем. Қосам жарланып, кітап қараған боп кітапханадан шықпайды. Терезерек алдын орамаса болмайды. Шараны қонаққа шақыратын күні Күлшаттың қаупі тіптен ұлғая түсті. Қашанғысындай Кәмшат қайта оралған арыстарға альбом букет жасап отырған жігітке көмектескен боп арасында «Қағаздың бәрін жыртып болдың ғой» деп сынықсый тіл қатып қалжыңдап қояды. Жігіт үндеген жоқ. Оның үнсіздігінде, түр-тұлғасына со сәтте Күлшатқа адамның жанын тебірендіретін әлдебір үмітсіздік, тұңғиық бірдеңе бардай көрінген. Жанары түйіскенде бұған жатырқай қарап, суық жымиған. Қонақ шақыратынын, қонаққа кімді шақыратынын үй ішіне хабарлағанда, шешесі қашанғысындай қызын құптап басын изеді. Басқаларына келдің не, кеттің не, бәрібір сықылды. Тек бос уақытын әтеш төбелестірмен өткізетін кіші інісі ғана бұлқан-талқан болып атой сап қарсы шықты. Осы сендердің ақ қонақтарың таусылмайды екен, лағманға тауық соясыңдар ма? Құртып біттіңдер ғой әбден. Бір жағынан әкем ұрлайды араққа деп, екінші жағынан сендер лағман созудан жалықпайды екенсіңдер. Шешесі де, әпкесі де оны ұрсып-ұрсып тыйып тастады. Күләштің мейманы ел орынға отыра келді. Мұғалімдерінің көзіне түсуге ұялды білем, балалардың бәрі тайлы таяқ қалмай бір жаққа безіп кетті. Әкелері ләйіліп, ол бір жақта қаңғып жүр. Күлшат пен шешесінің бар есілдерді қонақ күтудің қамына ауған. Қауырт, қарбалас істен мұрындарына су жетпейді. Бауырсақ пісіріп жатқан Күлшаттың шешесі қызуы бет шарпыған пештің жанында тұрып, көзіне құйыла берген термоншақтарын жеңімен жасқап қояды. Үйдің ішін майдың қоңырсыған жалыны алып кеткен көк түтін, әрі моншадай ысып. Шара кіргенде жаппай-ақ қой деп есікті шалқасынан аштырып тастады. Күздің салқын саумал ауасы лап берді. Күлшат лағман созуға кіріскен. Қарап отырған ұят болар деп шарада білегін түрініп, Күлшатқа көмектесіп, лағман созысып жатыр.
Бұлар не деген адамдар деп ойлап отырған шығарсың іштей, деп Күлшат күлді. Не наны дайын емес, не қамыры үйленбеген деп. Несіне қысыласың? Өзім жейтін ас қой, аздап болса да еңбегім сіңсін, деп Шара да өзімсіне қалжыңдай жауап қатты. Қазір просто Мария басталады. Тамақ піскенше соны тамашалай тұр, деді қонақты теледидармен алдарқата тұрғысы келген Күлшаттың шешесі. Осы үйде Күлшат пен шешесінің ым-жымы бір, тура бір құрбылар сияқты. Күйеуінің барынан жоғы үлкен қызына арқа сүйейді. Қалғандары әлі мектеп жасында. Ғұмырының ең қызықты шағы етегі құрғамай бала табумен, мал соңында салпақтап жүрумен өтті. Көрмеген қызығын балаларының келешегінен күтеді. Әсіресе Күлшатына үлкен үміт артады. Ол ұрысқақ, тырысқақ әйел болатын. Ұрысқан кезінде иегі кемсеңдеп кетеді, жылап отырған адамның түрі. Оның өзінде де мінезінің қаттылығы содан ғана көрінеді. Әйтпесе жасықтау жантын. Кейде қатты ашуланған кезінде кісіні шошытып, шашын жайып жіберетіні бар. Ондай кезде оның маңына ешкім жоламауға тырысады. Асты енді алдарына ала бергенде есікті теуіп ашып отағасы кірді. Үшеуі бір сәт сілейіп қалған. Есін тез жиған Күлшат болды. Орнынан ұшып тұрып, құлап қалмас үшін босағаға сүйеніп, сүзеген бұқаша көз алайып тұрған әкесінің жік-жаппар болып аяқ киімін шешті. Әкесі қызын теуіп жібере жаздады. Ой, папа, кішкене тыныш тұрыңызшы. Аяғыңмен үйдің бәрін былғайсың. Ана қонақтан ұялсаңызшы, деді күлген болып. Біз де адам баласымыз, деді тілі күрмеле сөйлеген әкесі. Ұқтың ба? Иә, жүр тамағыңды іш. Сабырсыздан тіл қатқан қыздың даусы ұяттан дірілдеп шықты. Тағы да лағман ба? Деді мысқылдай сөйлеген әкесі қызына қарадай тиісіп. Арақ ішетін жер таппағандай мана, күндіз әкесі өзімен бірге осы ауылдың бір топ алқашын ертіп әкепті. Әйелі мен қызы екі жақтап оларды табалдырықтан аттатпай кері қайтарған. Қанша әссе де соны әлі ұмытпаған сыңайлы. Дастарханға жеткенше бір жығылып тұрды. Алдына қойған асты да ақтарып алды. Онымен қоймай, бір-екі рет жұдырығымен үстелді тоқпақтап, бәрінің берекесін кетіріп, ішкендерін ірің, жегендерін желім етті. Қанын ішіне тартып алған шешесінің сыры өзіне мәлім, тағы шашын жайып жібереме деп Күлшатта зәре жоқ. Онан да дүрсе қоя бергені жақсы еді. Абыройдан айырылайын десе, әп-сәтте екен ғой. Кел демек барда кет демек жоқ. Рұқсат болса мен қайтайын. Ықыластарыңызға рахмет. Өзін ыңғайсыз сезінген қонақ осыны айту мұң екен, іздегенге сұраған лып етіп шам сөнді де қалды. Бірақ Шара орнынан тұрып үлгерген жоқ, отағасының жүрегі көтеріліп кетті білем, лоқсып құсып жіберді. Бұл масқараға шыдамаған Күлшат шыңғыра құлады. Мұның бәрі әп-сәтте болды. Құр шілтер тұтылған терезеден ай сәулесі мол төгіліп, бұлар отырған тұсты ақтаңдатып әжептәуір жарқып тұр. Үйдің ішін алып кеткен әлем тапырақ, иісті елегенде жоқ. Шешесімен Шара дереу ес-түссіз құлап жатқан Күлшатты апарып керуетке жатқызды. Соның арасынша әкесі де қор етіп ұйықтап қалды. Енді оны зеңбірек атсаң да оята алмайсың. Шешесі жаяу жетілік шамды әкеп жағып еді, онысы тұтанбай қайта сөне берді. Қан жауғырларға Құдайдың зарын қылам білтесін тазалап қойыңдар деп. Шетінен қырсық, шетінен кер бағып тұрады ғой. Жүрек талмасы бар еді. Шешесінің күбір-күбір еткен үні күйінішті шықты. Әйтсе де екеуі аяқтарының ұшынан басып, қатты дабырласпауға тырысады. Аяқтарының ұшынан басқан сайын еден сықыр-сықыр етіп зәрелерін ұшырады. Жаяу жетілік шамды тұтатып, Күлшаттың қол аяғын уқалап, құп-қу өңіне су әкеп бүрікті. Осының бәрін екеуі үнсіз атқарды. Тек тыныштықты осы үйдің шырқын бұзып дастархан басында қылжиып ұйықтап жатқан отағасы қорылдайды. Кенет тура құлағының түбінен жыланның ысылдағанына ұқсас дыбыстан Шара сескене жалт қараған. Күлшаттың шешесі қыстыға егіліп жылап тұр екен. Шараға мүлдем назар салмайды. Сөйтсе де одан осы қазір ақ жүрегінен ақтарылу тәрізді ерлікке пара-пар бір әрекетті көргісі келетіні түр айтып тұр. Шара іштей бір қысылудан, мына қасіреті қалың әйелдің алдына өзін жазықты жандай сезінуден арыла алмай, бәрінен бұрын оны жұбату еш мүмкін еместей көрінді. Әйел ара-арасына тістеніп, атау кереңді шікір деп күйеуін қарғап сілеп қояды. Кенет есіктен бірін-бірі итеріп, аяқ киімдерге шалынысып, дабырласып балалар кірді. Айыздары қанып ойнаған болу керек, өздері көңілді. Бірінен сөзінің бірі бөліп, дауыстары жарқын-жарқын шығады. Мама қарын ашты, деп біреу есіктен кірмей жатып айғай салды. Лағманыңды салшы табаққа, бір тояйық, деген кіші ұлының үні бүкіл бір ауылды көшіріп әкелгендей.
Олардың үйдегі жайдан хабарсыздығы, қаперсіздігі арадағы ыңғайсыздықты, мына шешелердің бақытсыздығын да әп-сәтте ұмыттырып жіберді. Дабыр-дұбыр үннен Күлшат есін жиды. Бір сәт мызғып кеткен адам тәрізді. «Не боп қалды?» деді ентелеп біреуі. Кенет Шараны енді ғана байқап қалды білем. Жауап күтпей жылыстап, жылжып қараң көлеңкеге шегінді. «Топырламай барыңдар, тамақты өздерің құйып ішіңдер. Алдымен әкелеріңнің құсығын сүртіп алыңдар», деді шешелері оларға қарамаған күйі қызының құп-қу өңіне үңіліп. «Біздікінде валерьянка бар. Мамамның жүрегі нашар, мен судан әкеп берейін», деді Шара. «Мен де сенімен бірге барамын», деді Гүлшат басын көтеріп. «Сен қозғалмай жатшы, өзім-ақ әкеп берейін», деді Шара қабағын шытып. «Жатқаннан пайда жоқ, серуендеп, кішкене таза ауа жұтпасам болмайды», деп ақыры бой бермей сыртынан жылы киім кие бастады. «Мама, бізге шам керек», деді шыдамсызданған балалар дауыстап. Олар бұларға тіпті де мән берген жоқ. Өз қызықтары өздерінде, ойының қызығын айтып таусалмай жатыр. Арасында күлісіп қояды. Дала сүттей жарық. Қора жақтан өрістен тыңқия тойып келген сиырдан пыс-пыс етіп күйіс қайырғаны естіледі. Кісілер ендігісін байлаулы қабаған иттерін босатып жіберген шығар. «Ауылдың шетіндегі айналмалы жолмен барайық», деді Шара. Күлшат келісті. «Қайдан ғана қонаққа келе қалдым екен деп опық жеген шығарсың. Әмден зәреңді ұшырдық білем», деді Күлшат приступтан алғаш рет зорлана күліп. Өңі әлі де болса құп-қу. «Оқасы жоқ, ондай ханның қызында да болады», деді Шара жұбата сөйлеп. «Ештеңе ойлама, бәрі жақсы болады». Тура жол үстіне шөлмек сынған болу керек. Шынылары ай сәулесіне шағылысып, суық жылтырайды. Неге екені белгісіз, Күлшаттың есіне түрінде адамның жанын баурайтын соншалықты үмітсіздік, тұңғиық бірдеңе бардай көрінетін, өзіне жатырқай қарап суық жымиған Жасұлан оралған. Жасұлан Шараның інісі. Сонан соң ай сәулесіне жусап жатқан төңірекке таңырқай қарады. «Шара, егер құпия болмаса айтшы. Көзің түскен, көңілің ауған жігітің бар ма?» деді біраз үнсіздіктен соң жұмсақ үнмен. «Бар ғой біреуі», деді Шара немқұрайды үнмен. Оның бұл әңгімеге түк зауқы жоқтығын аңғарса да, Гүлшат тықақтап: «Ол кім өзі?» деді. «Кластасым Алтай, тракторист. Оңаша қалған кезімізде ол маған жанының түкпірінде жасырынып жатқан сырын ақтарып, шерін тарқатама деп күтемін. Керісінше быдың-быдың етіп, науқан уақытында бағасы күрт көтеріліп кететін жанар жағар май туралы бірдемелерін айтып, құлағымды сарсытып бітеді. Өздері үй іштерімен жеке шыққалы бері шаруашылықтан басқа ештеңе айтпайды. Зеріктіріп жіберді». Құрбылар ай астында ұзай берді.